Жылқы шаруашылығы еліміз үшін дәстүрлі, тіпті ұлттық мал шаруашылығы саласы болып табылады. Аталмыш институт Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың жылқы саны мен сапасын арттыру тапсырмасы аясында құрылып отыр. Аталған институтты қаржыландырып дамытуға жергілікті атқарушы орган тарапынан жан-жақты қолдау көрсетілуде. Осы орайда облыс әкімі Асхат Шахаров мәжіліс депутаттары мен Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы вице-министрі дөңгелек үстел басында жылқы шаруашылығының дамытуға арналған ұсыныстар талқыланды. Қазіргі таңда ресми түрде біз осы мекемені арттып, енді қомақты қаржыны біз құятын боламыз. Ары қарай материалдық базасын және барлық зерттеуге байланысты құрал-жабдықтар, заманауи барлық қандай тағы да атқаратын жұмыстар, егер қажеттілік болса, соны тағы да енгізіп, протокол арқылы министрлікпен бірге біз осындай үлкен жұмысты бастайтын боламыз. Қазіргі таңда президент осы жұмысты тікелей бақылауға алып, үкімет үйіне, осы ауыл шаруашылық министрлікке. Қазіргі таңда еліміз бойынша жалпы жылқы басы 4,1 миллион басты құрайды. Бұл 90-шы жылдардағы көрсеткішке қарағанда 2,5 есеге көп. Ал асыл тұқымды жылқылардың саны 46 мың. Асыл тұқымды жылқыны іріктеуге және өсіруге ерекше назар аударып, сол арқылы асыл тұқымды мал басының үлесін арттыру қажет екендігін еліміздің президенті де атап өткен болатын. Ол үшін мемлекет тарапынан жылқы шаруашылығын дамытуға бағытталған қолдау шаруалары жүргізілуде. Жалпы саланы субсидиялауға соңғы 5 жылда 4,9 миллиард теңге бөлінген. Асыл тұқымды жылқыларды іріктеу үшін, оны өсіру үшін оған үлкен мән беру керек екен атап өтті. Осыған сәйкес 19 қараша күні Қазақстан Республикасының премьер-министрі Олжас Абайұлы әдейі отырысын өткізді. Сонда ауыл шаруашылық министрлігі менен осы қаржы министрлігіне осы құрылып жатқан институттың 2025 жылы толыққанды жұмыс жасауын қамтамасыз етуін тапсырды. Біздер жалпы бүгінге дейін жылқы шаруашылығына 4,9 миллиард сом ақша 5 жылдың ішінде жұмсадық. Ағымдағы жылы мініш және мініш егін бағыттарындағы жылқылардың отандық тұқымдарын сақтау және молайту жөніндегі арнайы заң қабылданды. Үкімет заңды жүзеге асыруға кіріскен. Айта кетейік, өсірілетін тұқымдардың селекциялық қасиеттерін жақсарту мақсатында ғылыми сүймелдеу бойынша жұмыстар жалғасуда. Назма Есболсынова, Жасұлан Жұбай, Тәулік.